Орал қалалық кәсіпкерлік бөлімінің сектор меңгерушісі Мирам Хайровтың сөзінше, нан бағасы үшінші санатты бидайдың сатып алу бағасының қымбаттауына байланысты өскен көрінеді. Подожал цена на хлеб. Егер 2018 жылы бір тонны бидайды кәсіпкерлер 48-50 мың теңгеден сатып алған болса, 2019 жылдан бастап бір тонны бидайды 68-70 мың теңгеге сатып алған. Осылайша ұн мен нан қымбаттады. Сонымен қатар бұған тасымалдау шығындары да кіреді. Өйткені негізгі көлем еліміздің солтүстік аймақтарынан әкелінеді. Сондықтан бұрынғы бағаны ұстап тұру мүмкін емес. Дүкеншілер болса, нанның бағасы осыдан 2 жыл жарым уақыт бұрын 10 теңгеге өскен, ал бірінші сұрыпты әлеуметтік маңызы бар нанның бағасы көтерілмегенін айтады. Урожай болған жоқ қой биыл. Северный Казахстаннан әкеліп жатыр, Восточный Казахстаннан, Қостанайдан әкеліп жатыр. Неме вагондармен. Баяғыда 40 теңге болса, пшеница килосы қазір 70 теңге болып жатыр. Соған байланысты біз пекарнялар енді көтереді ғой қақты. Қанша теңге? Нан ба, социально значимый нан деген ол көтерген жоқ қақын. Оралда 7 ірі наубайхана жұмыс істейді және барлығында да баға қымбаттаған. Ал тұрғындар болса, асатасының қымбаттайтыны осыдан біраз уақыт бұрын белгілі болды дейді. Мен нанға табалам. Адамдар бар, басқа адамдар. Нанға жетелмейді. Балалары көп. Мұныға жетіне дегенде. Соларға қиын. Биылғы жылдың қаңтарында жоғары және бірінші сортты ұн бағасы 250 теңгеге өскен еді. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Шағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы.